Армыстар 24 кезет арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы. Ресейлік компания салып беретін 3 жылу электр орталығынан пайдалануға берілетін мерзім анықталды. Жаңа жылу электр орталықтары Семей және Көкшетау қалаларында 2027 жылы іске қосылады. Өскеменде салынатын нысан 2030 жылы пайдалануға беріледі. Мемлекет басшысының Санкт-Петербург қаласына жасаған сапары барысында бүгін тараптар келісімге қол қойды. Самұрық-Қазына мен ресейлік Интеррао экспорт компаниясы арасындағы келісім бүгіннен бастап күшіне енді. Жобалардың басты мердігері болып бекітілген Интеррао экспорт тиісті қаражатты Ресей банктерінен алады. Интеррао экспорт компаниясы біздің EPC мердігер ретінде бұл жобаларды жүзеге асыратын болады. Олар қарыз ретінде арзан қаражат Ресей банктерден тартады. Несиен мерзімі 15 жыл болады, ал ставкасы, пайыз ставкасы 7,5-8% құрайды. Бүгін Самұрық энерго компаниясы ресейлік ОрГРЭС компаниясымен де келісімге қол қойды. Бұл келісім бойынша ресейлік компания Екібастұз ГРЭС 2, 3-ші және 4-ші блоктарын салып береді. Қазір энергетикалық нысанның 2 блогы бар қуатымен жұмыс істеп тұр. Басаяғы 4 блокты іске қосқанда өндірілетін электр қуатының көлемі 2000 мегаваттқа жетіп, сұраныс толық жабылады. Келісім бойынша құрылысты 27-ші жылдың аяғына дейін бітіруіміз керек. 3-ші блокты, 4-ші блокты 29-ші жылдың аяғына бітіруіміз керек. Қазір 1000 мегаватт бар, енді 1000 мегаватт қосқанда 2000 мегаватт электр қуаты болады. Үкімет келер жылы 18 заң жобасын әзірлейді. Олардың қатарында мұрағат ісі және мәдениет мәселелері, кәсіби парасаттылыққа тестілеу туралы құжаттар бар. Премьер-министр Әлихан Смайылов заң жобаларын жоспарға сай уақытылы енгізудің маңыздылығын айтты. IT саланы дамытуға арналған цифрлық кодекстің жобасы, білім және ғылым саласын дамытуды көздейтін саналы капитал қоры туралы заң жобасы әзірленеді. Биылғы жоспар аясында 5 заң жобасы үкімет қарауында жатыр. Осы жылы жоспардан тыс 18 заң жобасы әзірленді. 70-ке жоқ жекелеген түзету қаралды. Құқық қорғау органдарында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында жаңа заң жобасымен кәсіби әдептілікті тексеру институты енгізіледі. Осылайша мемлекеттік реттеудің өзекті міндеттерін шешуге қажетті заң жобаларын әзірлеу жоспарлануда. Заң жобаларын әзірлеу сапасы мен уақытылы ұсынылуына мемлекеттік органдардың бірінші басшылары тікелей жауапты екенін атап өтемін. Елде жыл сайын 2,5 мыңға жуық адам еңбек жағдайында жарақат алады. Оның ішінде 200-ден астамы мерт болады. Бүгінде жұмыскерлердің тек 54% жазатайым оқиғалардан сақтандырылған. Ресми статистика бойынша 2022 жылы өндірісте зардап шеккендер саны 2021 жылмен салыстырғанда 15%-ға. Ал кәсіптік аурулар 8%-ға артқан. Бұл көрсеткіш жыл санап өсіп барады. Енді 2024 жылдың 1 шілдесінен бастап еңбек жағдайлары бойынша кәсіпорындарға мониторинг жүргізіледі. Бағалау жұмыстары бойынша ескерту беріледі. Талапқа шекеден қараған ұйымдар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Осы салада қалыптасқан проблемаларды кезек күттірмей шешу үшін Қазақстанда алғаш рет 30-шы жылға дейінгі қауіпсіз еңбек тұжырымдамасы әзірленді. Бұл құжат ең алдымен кәсіптік қауіп-қатерлер мен өндірістік жарақаттану деңгейін және кәсіптік ауру түрлерін төмендетуге бағытталған. Барлық тәуекелдер алдын ала ескерілетін болады. Өндірістегі қауіпсіздік саласын цифрландыру осы мәселелерді шешуге ықпал етуі тиіс. Жалпы алғанда тұжырымдама еңбекті қорғау саласындағы бақылау мен мониторингтің тиімділігін арттыру керек. Маңғыстау облысындағы оңтүстік Қаратұрын кен орнының ұңғымасында жарты жыл бойы лаулап жанған өрт сөндірілді. Сарапшылар апаттың күрделілігі ең жоғары болғанын айтып отыр. Жалын 9 маусым күні пайда болған. Өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті өрт жер қойнауын пайдаланушы мен қызмет көрсететін ұйымдардың қателігінен шыққанын анықтаған. Қызыл жалынды сөндіру үшін мамандар кен орнында бірнеше апаттық ұңғыма бұрғылап, оларға арнайы ерітінді толтырып жатыр. Кейін жанып жатқан ұңғыманы цементтеп тастау көзделген. Алда кен орнын қалпына келтіру жұмыстары тұр. Жер қойнауын пайдаланушы мекеме өңірде түрлі әлеуметтік жобаларды жүзеге асыруға 50 миллион теңге бөлуі тиіс. Қостанай облысында ақтүтек боран соғып тұр. Дүлей дауыл шыршаларды құлатып, үйдің шатырын ұшырған. Тіпті қала ішінде жүрудің өзі оңай болмай тұр. Қазіргі ахуал жайында аймақтағы әріптесім Мағауия Қалиев айтып береді.
Қостанай облысында Алатаңнан алай-түлей боран соғып тұр. Желдің жылдамдығы секундына 23 метрге дейін жетіпті. Дүлей боран ағаштарды құлатып, бірнеше көлік нысандарды зақымдаған. Мынау Лисаков қаласындағы орталық алаңда орнатылған шыршаны қатты жел сұлатып салған. Ал мынау менің ту сыртындағы Тобыл қаласындағы 4 қабатты үйдің шатырын жұлып әкеткен. Зардап шеккендер жоқ, алайда осы үйге маңында жақын тоқтаған автокөліктердің 4-теуі зақымданыпты. Қазір оқиға орын төтенше жағдайлар департаменті мен полиция қызметкерлері қоршауға алып, бақылауда ұстап отыр. Ал осы дағы нақты жағдай туралы бізге Тобыл қаласының әкімі Захар Комаров былай деп түсінік берді. Бұл үйде 32 пәтер бар. Олардың ешқайсына зақым келген жоқ. Қауіпсіздік мақсатында ғимарат электр қуаты мен газдан уақытша ажыратылды. Ақаулар жөнделгесін қайта қосылады. Шатырды да көп ұзатпай қалпына келтірудің жолдарын қарастырып жатырмыз. Ақтүтек боранның салдарынан қала көшелерінің өзінде жүру қиындады. Қазір көліктерде соқтығысып қалып жатыр, ал мектептерде оқу сабағы онлайнға көшіріліп, кейбір бағыттағы жолдар жабылды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, 24 кезет. Күн райының қолайсыздығына байланысты 8 облыста республикалық маңызы бар автожолдардың 47 учаскесінде көлік қозғалысына шектеу енгізілді. Абай, Ақмола, Ақтөбе, Жетісу, Қарағанды, Қостанай, Павлодар және Солтүстік Қазақстан аймақтарының тас жолдарында көліктің барлық түріне қозғалыс шектелді. Қазір елдің бірқатар өңірінде көктайғақ болып, жел екпіні күшейген. 2024 жылы Алматы, Шымкент және Қызылорда қаласында жаңа терминалдардың құрылысы аяқталады. Елорданың әуе айлағында келесі жылы ауқымды жөндеу жұмыстары жоспарланған. Бұл шаралар инвесторлар есебінен жүзеге асырады. Жұмыс аяқталғаннан кейін әуежайлардың жолаушылар өткізу қабілеті 4-5 есеге дейін артады. Биылдың өзінде отандық авиакомпаниялар жолаушылар тасымалы бойынша рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Әуе парктерде бірқатар жаңа ұшақтармен толықты. Азаматтық авиация саласы жайлы тілші материалында. Отандық әуе тасымалдаушылар үшін биылғы жыл жемісті болды. Осы күнге дейін олар 13 миллион жолаушыны діттеген жеріне жеткізген екен. Ал ел әуежайларында қызмет алғандардың қатары 25 миллионнан асты. Бұл рекордтық көрсеткіштер болып отыр. Жылды қорытындылаған бейінді министрлік елдегі әуе паркі де жаңа ұшақтармен толыққанын айтты. Отандық әуе компанияларының әуе кемелерінің паркі 89-дан 99 бірлікке дейін ұлғайтылды. Олдағы сиымдылығы 12 мыңнан 15 мың орынға дейін өсіп, жалпы өсім 26% құрады. Жеке инвестициялар есебінен Шымкент, Қызылорда, Алматы қалаларында 3 жаңа жолаушылар терминалының құрылысы айтарлықтай тездетіліп отыр. Айта кету керек, бүгінде Қазақстанның 28 елмен халықаралық әуе қатынасы бар. Апта сайын 110 бағыт бойынша 4 отандық және 30 шетелдік әуе тасымалдаушылар арқылы 567 рейс орындалады. Ал келер жылдың көктем жаз маусымынан бастап отандастарымыз Сауд Арабиясына да ұшу мүмкіндігіне ие болады. Арабтардың әуе компаниясы аптасына 7 рейс жиілігімен қатынамақ жоспарда. 13 елге халықаралық рейстер ашылған, яғни ол жаңа елдер айтатын болсақ, мысалы Оман еліне, да? Салам Эйр авиакомпаниясы, сонымен қатар Сауд Арабиясынан Flynas деген авиакомпаниясы кіріп жатыр. Үндістаннан Индиго деген авиакомпаниясы кірді. Ол оңтүстік шығыс Азиядағы ең ірі лоукост авиакомпанияларының бірі. Болашақ жақын арадағы жоспарға келетін болсақ, оңтүстік шығыс Азиядағы ең ірі лоукост авиакомпанияларының бірі AirAsia деген авиакомпаниясы наурыз айынан бастап кірейін деп жатыр. Ол Алматы Куала-Лумпур бағыты бойынша аптасына 4 рейс ұшуды жоспарлап отыр. Содан бөлек қаңтар айынан бастап эмираттық Wizz Air Абу Даби авиакомпаниясы Абу Даби Түркістан бағыты бойынша рейстер ашуды жоспарлап отыр. Ел нарығында тағы бір компания пайда болады деп күтіледі. Нақтырақ айтқанда вьетнамдық лоукостер Қазақ Эйр компаниясын сатып алмақ ниетте. Қазір тараптармен тиісті келіссөздер жүргізіліп жатыр. Егер вьетнамдық компания Қазақ Эйрді сатып алатын болса, онда олар қосымша 50 ұшақ әкеле алады. Қазір бұл компания Боинг әуе кемесінің 200-іне тапсырыс беріп қойған. Одан бөлек өз балансында Эйрбастың 200 ұшағы бар. Қазақстан нарығына кіретін болса, мықты бәсекелестік орната алады.
Азаматтық авиацияда проблема жоқ емес бар. Ол әуе билеттерінің аспандап тұрғандығы. Бұған қатысты халық тарапынан шағым көп. Енді мәселені бір жақты ету үшін әуе билеттерінің құнынан отын алымы ұғымы алып тасталды. Бұл бағаның бей-берекетсіз көтерілуіне тосқауыл болады. Ендеше жаңа жылдан бастап ұшақпен қатынау көпшілік үшін қол жетімді болып қалар деген үміт бар. Риат Шони, Өркен Мырзабек, 24 кезет. Осы атқа ақпараттар легі осындай. Алдағы уақытта күретіндеріңіз күн тәртібі бағдарламасы, оны жүргізушісі Еркін Байғабылұлы. Сау саламат болыңыздар.